9 мамыр женгіз күніне орай татулық вокалды ансамблі әлеуметтік қызмет көрсету орталығында қайырымдылық концертін өткізді. Жиналған көпшілікке татар башқұрт этно-мәдени бірлестігінен құрылған вокал ансамблі өз өнерлерін көрсетті. Ансамбльдің бір ерекшелігі өнер көрсетіп жүрген ардагерлердің кәсіби музыкалық білімі жоқ. Бірақ олардың жасына қарамастан өнерге деген қызығушылығы зор. И вот наша татар-башкирское объединение «Татулык». Біз бұл қарттар үйіне жиі келіп тұрамыз. Осында тұрып жатқан тұрғындардың көңілін көтеру үшін әр мерекеде концерт ұйымдастырамыз. Әртүрлі әндер айтып, өзіміздің сыйлығымызды да тарту етеміз. Міне, бүгінде 9 мамыр мерекесі қарсаңына орай арнайы дайындаған концертімізді паш еттік. Алуан тағдыр иелерінің бұл жерге келу себептері де әртүрлі. Александр 4 жылдан бері осы мекемеде тұрады. Ол 18 жасында суға секіріп, жолына зақым келіп, содан бері арбаға танылған. Осы мекемеде қазір мені тарап өте ризамыз оларға. Қазір осы мерама қарсы башқұрт татарлар деген ансамбль келіп, өте жақсы концерт қойып жатыр. Осы постоянно келіп тұрады, енді волонтерлер келіп, осынан концерт қойып бізге көңіл көтеріп, осыларға көп-көп ризашылығын білдірем. Ораза айт болып жатыр қазір. Соған қарсы да өте күшті шаралар өткізіп жатыр. Кеше сол пикникке барып келдік, тоже волонтерлер келіп. Нөмірі 4-ші арнаулы әлеуметтік қызметтер көрсету орталығы 150 адамға шақталған. Мұнда 105 тұрғын бар. Мерекеге байланысты орталықтарымызда қызмет алушыларға арналған мәдени шаралар өте жиі өтіп тұрады. Міне бүгін соның бірінің куәсі болып жатырсыздар. Татар башқұрт мәдени орталығы келіп қызмет алушыларға керемет әсем әндері мен билерін ұсынуда. Бұл осы шараны ұйымдастырушыларға көп-көп рахметімізді айтамыз. Бұл қызмет алушыларға үкімет тарапынан барлық жағдай жасалған. Бұл 4 мезгіл тамағы, жуындыру, шайындыру деген сияқты азық-түлік барлығы да толығымен жеткілікті. Қарттарды күтіп бағуға, баптауға арналған әдейі қызметкерлер бар. Татар башқұрт этно-мәдени бірлестігі әр ұлттың әндерімен қатар би билеп, жиналғандарға көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Айзада Ғабит, Әди Жұламанұлы, Артур Ботпанов, жаңалық қызметі.